Сәлем, достар! Сендермен бірге мен, Бекзат. Менің арнама қош келдіңдер. Және менің арнамда көптен бері видео шықпады. Және бұл видео ондай тақырыпты видео емес, жай ғана сендерге кейбір жаңалықтарды айтқым келеді. Ең алғаш жаңалық: мен өзімнің арнамдағы, яғни өзімнің арнамның атын Бекзат NYC деп ауыстырдым. Себебі көбісіңіз астына неге Бекзат Дисней не деген, кішкентай балалардікіндей дедіңіз. Мен 3 ай күттім. 3 ай сайын ауыстыруға болады. Сол кезде мен 3 ай өткеннен кейін арнамның атын Бекзат NYC деп ауыстырдым. NYC деген Нью Йорк Сити дегеннің қысқартылғаны. Және де неге видео шықпай жатыр? Себебі мен қазір Алматы қаласында болғандықтан, бұл жақта менде түсіретін мүмкіндік жоқ. Өзімнің қалама, яғни өзім үйіме барған кезде видеоны түсіремін. Ол кезде көптеген тегтер, челлендждер, скетчтер шығады, күтіңіздер. Өйткені мен сценарийлар жазып қойдым. Бірақ алда, әрине, кейбір влогтар шығуы мүмкін, бірақ оны мен дәл уақытында шығады деп айта алмаймын. Бір апта немесе 2 аптадан кейін влог шығуы мүмкін. Сондықтан көбісі сұрады, неге видео түсірмей жүрсің, видео қашан шығады деп. Менің арнамда дәл қазіргі уақытта 3 апта ма, 4 апта ма видео шықпады. Соған сендерге алдын ала айтқым келгені осы. Және де егер де осы видеода көптеген лайк жиналатын болса, 500 немесе 400 лайк жиналса, менің видеоны тезірек, ертерек салуға тырысатын боламын. Осы видеоға лайк басып кетіңдер.